Қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге өте оңай тез жасалатын винегрет салатын жасап көрсетемін. Қызылшаны қайнатып аламыз, картопты қайнатып аламыз. Сосын консервный горох болса, аздан капуста салат болса қосып жіберіп, винегрет салатын тез жасауға болады. Менің рецептім бойынша жасап көріңіздер. Қазір қалай жасалатынын көрсетемін. Алдын ала 5 картопты қайнатып алдым, 3 қызылшаны қайнатып алдым. Менде қолдан жасалған капустамен сәбіз араласқан шем-шем қосқан салат бар тұғын, және бір пиязды қуырып алдым сұйық майға. Сосын консервный горох, қызылшамызды көбейіп тураймыз. Осылай бәрін турап аламыз қызылшаны. Турап алған қызылшамызды бір ыдысқа саламыз да, енді қайнатып алған картопымызды турайтын боламыз. Картопты осындай кубиков турап аламыз. Қызылшаны қалай турасақ, онда солай турап аламыз. Осылай бәрін турап алған соң қызылшамыздың үстіне салып, консервный горохтың суын төгеміз де, горохын өзін салатын боламыз. Бір консервный горохтың бәрін салып жібердім. Қолдан үйден жасалған капустамен сәбіз араласқан шем-шем қосылған салаттан 2-3 қасық қосып жібердім. Және қуырылған сұйық майға қуырылған пиязымды салатын боламын. Бәрін жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай тұз, бұрыс салатын боламыз. Светі анық қызыл болмай тұр, бірақ біраздан соң араласқан соң қызылша өзінің светін беріп, салат қызыл түсті болады. Жақсылап араластырғаннан кейін, шамалы тұрғаннан кейін столымызға бере-беруге болады. Міне осы салатымыз қызарып жатыр. Свекла өзінің түсін беріп, достар, жасап көріңіздер, өте оңай, жеңіл, тез жасалатын салат. Егер де менің рецептерім ұнап жатса, каналға кіріп, тіркеліп, коммент жазыңыздар.